Assalamu alaikum. Atıva telekanalının aziz ihlas bentleri, kadirli tamaşagoylar. Azizler, mineki tağda efirde tanılmagan talant iyesi körsetüwi. Azizler, bizler osu waqtqa deyin 40'tan aslam tanılmagan talantlardı aste-aste nöbet-nöbet sizge tanıstırıp kiyatırmız. Bugün de sonday bir ajayıp talant iyesin siz menen tanıstıru aldındamız. Ibrahim atamızdın Şıngız Aytmatovqa arnab jazılgan qosığının içinde sonday törtlük bar edi. Eki Şıngız şaulap aldı elimde bireuin men jek köremin. Өлгенше екіншісі жаулап жүрек төрімді асық аман ұмытыламан жеткенше деген. Демек әзіздер, әлбетте жылы сөз әрбір insanның құлағынан кіріп жүрек төрін иелейді. Демек әзіздер, бүгінде біздерде сондай сөзді өзіне құрал қылып алған, әзіргі уақытта социал тармақтарда өзінің әжайып-әжайып қосқыларымен әсте-әсте танылып кетірген ағамыз Сансызбай Қаназаров, яғни Ғариб Ашық. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Көрсетуге қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Ал, ең дәслеп соралатын нәрсе, не үшін Ғариб Ашық? Яғни, қазіргі уақытта социал тармақтағы шайырлардың хәммесі, шайырлар дегенде де анықластырып өтіп кетейік, айтыскерлер, басым көпшілік. Айтыскерлер өздеріне сондай лақап қойып алады. Не үшін лақап қойып алады? Әйне сіздікіде не үшін Ғариб Ашық? Енді айта кеткен орынды, өзім 2017 жылдары класымның қызы қайтыс болып қалып, соның құлпытасына қосық жазу керек болып қалды. Класстастарымыз енді балалықтан азымас қосық жазатын қабілетім болғаннан кейін бе бір ілтимас еткесін іздендім. Енді бірден келіп мынандай қосық жазу керек дегесін қиналасаң да. Содан кейін өзімнің сол бір банк системасында істеп жүрген бажам бар еді, Бахрам Ахметов, қазіргі күнде эстрада жұлдызы. Әуескер қосықшы бұлайынша банк системасында істеп жүрген сол бажама қоңырау етіп ілтимас еткен едім. Сонда сенде бір қабілетің бар еді ғой, сондай бір қосық жазу керек болып қалды деп. Сонда себеппенен сол Қарақалпақ айтыс деген топары бар, сол топарға кіріп ілтимас етсең, әйне сен іздеген қосықты сен айтқан дәрежеңде болмаса да соған жақтап жазып беретін әуескер танылған шайыр айтыскер ағаларымыз бар деп, апаларымыз бар деп. Сол себеп кіріп келіп, Қарақалпақ айтыс топарына кіріп келдім, Телеграм тармағындағы. Әсте-әсте сөйтіп, негізі баста өзімнің сол екінші перзентімнің аты Бахрам. Сол Телеграм тармағында сол алдын дәслепкі уақытлар сол Бахрам Сансызбаевич деген атпен кіріп жүрдім. Кейіннен әсте-әсте қызығып, менде бір екі төртлік жазып басладым. Қарасаң, бірінен кейін бірі, бірінің сөзі бірі құрастырып, дәсме-дәс жазып жатыр. Өзімде қызығушылық болды. Баста әдеп бұлар таярланып алатын шығар деп, яқ бұлар сол уақыттың өзінде тезілікпенен әзір жауаптылығы ітібарымды тартты да. Кейіннен әстен-әстен өзімде айтысқа қызығып, айтысып көрейінші деген ой болып, Гүлзар Тұрымбетовна деген қыз жазып отыр екен, соған жауап ретінде мен де жазып тастадым. Сонда ол шарт қойды да, негізгі атыңыз кім деп, мен жеке немізде сөйлестік кабинетімізде, Телеграм тармағымызда. Сонда Ғариб Ашық деген атпен келмесеңіз мен айтыспаймын деп. Сол себеп болып сол Ғариб Ашық деген атпенен, лақаппенен келіп, соғызбен айтысып бастадық. Ол кезде ол Динара деген атпен кіретін еді. Кейіннен ала баста сол 3-4 көплеттен жазып, әсте-әстен бастаған болсақ та бәрібір дейді, ұстаз көрмеген шәкірттің ұстазы шайтан дейді ғой. Сондай ішінде таланттылардың біреуінен пәте алуым керек болды. Сонда ол жерде Арлан деген лақаппенен кіретін бір айтыскер жігіт қатты ұнады. Ол кісінің личкасына өтіп сөйлессем, негізгі аты көбейсін екен, Ерімбетов көбейсін, алдын педагогика сақасында жұмыс істеп тарауында. Әзіргі күнде сол жалланба құрылысшы тарауында жұмыс істеп жүрген екен. Сол кісіден пәтер сұрадым. Ол тікелей сол айтыста отырған уақытымызда сол ал пәтерімді бердім Ғариб Ашық інім деп. Кейіннен әсте-әсте танылып басладық, кейіннен шығысымды сұрап басладық. Кердерден әр жазып болған қосығымыздың атынан
ең астына Сансызбайхан Назаров кердер ауыл бұқаралар жиыны тұрғыны деп жазатын едім да. Соны менен кейінен ала Ғариев Ашықтан кердерлі Ғариев Ашыққа айланып кеттім. Енді қазіргі күрлері өзімнің атыммен кіріп жүрппен Сансызбайхан Назаров деп. Деген мененім бәрібір сол кездегі айтысқа бірге қосылып әр түрлі темада көрегінде айтысып жүрген айтыскер ажапа қарындасларымыз, аға інілеріміз, достарымыз я кердерлі деп, я Ғариев Ашық деп мұражат етеді. Былайынша той мерекелерде, той бәзімдерде, көше күйлерде көрісіп қалсаған я кердерлі дейді, я маса Ғариев Ашық деп, сонымен осындай Ғариев Ашық деген атты аталып кеттік. Не үшін ол жерде қазір кіреміз, қараймыз әр түрлі. Мысалы, өткен салаларымызда шықты, ниетлі ойшыл, оны әме ойшыл дейді, және Әбдірахман деген бірадарымыз бар, ол да зергерде болған, құласы қарап тұрсақ, сол айтыс группадағы әме айтыскерлер дерлі барлығы өздеріні сондай лақап қойып алған. Және сондай да бір гуманлар болды менің өзімде. Ол жерде кіретін еркекілер көбінесе хаялынан жасырып көреді екен, хаялылар күйеуінен жасырып көреді екен, бірі біліп қоймасын, бірі танып қоймасын дегенде сондай мәнсілер болды ма? Не үшін ол жерге лақап қойылады? Енді сіз беріп жатқан сұрау негізі қолайсыз сұрау болды. Бәлкім бес бармақ теңдей емес, сіз айтып жатқаныңыздан дұрыс. Енді өзімнің өмірлік жолдасыма келетін болсақ, ондай бір одан жасыратын ештеңем жоқ, бірақ әдеп көгірлері сол айтыс енді несіне бағытына қарап түннен таңға шейін дауам етіп кетеді. Мына 24 сағат дауамында енді кім қалеген уақытында бос болса сол жаза береді. Мысалы үшін дәсіме дәс жазатынан болады, біреулер жұмысымен бэнд болса айланып келіп сол ана жазып кеткен қосығына жуап жазады. Шәтлі рәуіште. Сондай күрлер осы Телеграм тармағындағы айтысып жүрген уақытларымызда Тоқал Ғұмар деген аттым алдым да. Тоқал Таз, Ғариев Ашық деген атты да алғанмын. Уақытында себебі бір тазадан хаял қызларымыз осы айтыс тарауына кіріп келіп қызығып бастаса, дәрхал сонымен айтысқым келетін. Себебі әуескерлік бәрібір ішінде қайнап тұрады. Айтысып көрейінші, айтысып көрейінші деген. Бірден түсіп кете алмаймыз, бірден айтысқа түсіп кете алмайды, мысалы тазадан келгендер. Соған өзім баста келген уақытында қай дәрежеде албыраған болсам, бұл келіп отырған, тазадан қосылып отырған топар ағзасы да сол дәрежеде албырап жатқан шығар әсте-әсте. Енді бәрібір қалемі өткір, сол дәрежеде жаңа сіз айтып отырсыз, ниетлі ойшыл. Ниетлі ойшыл деген жігіттің өзі енді өзіңіз қосықларын оқып көрген болсаңыз, қай дәрежеде хақиқи тұрмыстан алынған қан шелі астарлы мазмұнға бай мәнілі қосықлар жазады. Сол дәрежеде оның стиліне түсудің өзі қиын. Одан кейін және бір неміз бар, 13-ші воин, яғни 13-ші жауынгер атағымен кіреді. Міне сол жігіттеріміз сол дәрежеде жазады. Олардың дәрежесіне жету енді рәсімінде қиын нәрсе бұл. Яғни Құдай тағала тарапынан бір қалбіне салынған мехір дейміз ба, ілахи күш дейміз ба, сондай талант құласы. Оларды табиғи талант десе болады. Табиғи талант, себебі ниетлі ойшылменен талай тойларда, бәзімдерде көрісіп көрдім. Сонда ол тікелей сол жердің өзінде ауыз екі. Біз енді бастағы күрлері жазып даярланып жүретін едік. Мынандай деп жазып қалса, мынандай. Енді менің ойымдағы затты ол жазбай қалса, сәл өзгеріс кіртіп, сол затты жазып шығаратын едік. Бастағы уақытлар, әуескер уақытымызда. Елі де әуескерміз. Дегенмен сол кезлер сондай уақытларымыз болды да. Бірақ жаңағыдай ниетлі ойшыл турыдан туры. Сол уақыттың өзінде, мысалы түріңе қарап тұрып, жазып береді. Кеше жақында да ұшырасып қалған уақытымызда сондай сәуетлескен уақытымызда сондай кепті айтып еді. Сол Телеграм тармағында личкама өтеді, танысады, ассалаумалейкум деп сәлемін береді, хал ахуал сұрасады, сіздің қосықларыңызды ұнатамын, сіз сондай зор жазасыз деп болып, сізге бір ілтимас бар деп айтады, ойланып қаламын дейді.
маған мынандай темада қосық жазып бере аласыз ба десе мен қиналамам дейді. Осы тек Қарақалпақ айтысы тармағында, мына Telegram тармағында тек Қарақалпақ айтысы топарында емес, сөзге шешелдер деген айтыс топары бар. Алтын қалем. Алтын қалем деген, сырлы қалем, сиқырлы қалем, басқа да басқа да топарлар көп. Құдайға шүкір азыр. Не болды дейді? Мына топардағы қойылған күннің темасы, мысалы үшін топар администрациясы дейміз бе, топар админлері тема қойып береді да, күнлік. Сол темаға байланысты қоса жазуға әрекет етеді. Әуескерлер үшін енді бұл. Ал бұлайынша қалемі өткірлесіп, өзілері танылып кеткен айтыскерлер, олар турдан тура айтысып кете береді қандай тема болса да. Әуескерлерге қолайлап тема қойса, сол тема дөңгерегінде жақында тазадан қосылған нелеріміз өзлерін қалем әсте-әсте ысып басылайды. Айлауға шығатын тұлпарды қалай таярласа, бұлар да қалемін солай ысып таярлап басылайды, сейсіліп. Енді жоқарда айтып өттіңіз, 2017 жылы бір айрым мүтәжілікілеріменің кірдім деп атсыз топарға. Енді ол жақта, ол уақытта сізді қазір байқап қарайтын болсақ, дерлі шайыршылық дегенде еш нәрсе болмаған енді. Дерлі. Тек әуескерлік болған, енді Ибрагим Юсуповтың айрым қосықларын оқып жүріп, бірақ сондай қосықлары бар. Сол қосықларын оқыған кезлері адам ойға талады. Рәсіменен де Ибрагим атамыз сол дәрежедегі қосықларды өз орнына қойып, керек болса, әзіргі тұрмысымыздағы болып атырған, ямаса болайын деп атырған уақиялықты бұдан 20-30 жыл ілгерілері жазып кеткен де. Сол дәрежеде ойға таласаң, әуес етесең, сондай шайыр болып кетсем е деп арманлайтын едім өзім. Енді сол соны айтайын деп атқанда, бұл жерде айтайын деп атқандағы мақсатымыз Қарақалпақ айтысы, ұлыма сөзге шешелер топары, алтын қалем, яғни сол социал тармақтағы айтыскерлердің топары ұлыма шайыр емес адамдарды шайыр қылып шығарып жатыр яғни. Дұрыс, шайыр қылып шығарып жатыр. Осы Қарақалпақстан жазушылар ауқамының ағзасы бар, Абдықадыр Қайыф деген жас үлкеніміз. Сол жас үлкеніміз әрдайым әдеби кешелерде ұшырасып алсақ, сол жастарға, әуескерлерге, шайыр-шайыраларға әрдайым айтады да, сол Телеграм тармағындағы Қарақалпақ айтыс топарынан бастап, сөзге шешен айтыс топары дейміз ба, алтын қалем дейміз ба, сырлы қалем, тағы-тағылары бәршесі шайырлар мектебі деп тән алсақ арзиды. Себебі біздерге сол дәрежедегі талант иелерін тауып беріп атыр. Тауып беріп қана қоймай, тәрбиелеп беріп атыр. Шаратып беріп атыр. Мүмкіндік есіктерін ашып беріп атыр. Мысалға қазір көплеген сол айтыскер дәрежесінен, шайырлық дәрежесінен шыққанларымыз бар. Өзінің әжайып дөретпелерін бір жерге жинап, топлап, кітап қылып шығарып атқан шайырларымыз бар қазіргі күнде. Алла несіп, бізде сол кітап шығару ниетіміз бар, бірақ елі кітап шығаратын дәрежеге жетпедік. Енді ол жерде айтатын болсақ, алдыңғы көрсетулерімізде сол айтыс топарлардан жоғарыда айтып отырғанымыз, сол шайыр емес инсанларды шайыр қылып шығарып беріп отырыпты деп отырғанымыз, өткен көрсетулерімізде сол жоғарыда айтып өткен Ниетұлла Ойшыл, Ниетұлла Жангелдиев және де Қарақалпақ айтысы топарының админі Мүкәрама Оразбаева қызларыңыз да келген. Олардың да сөйбетінде сол нәрсені байқадық. Яғни мен қызығушылығым ұлыма сөніп кетіп еді, шайырлық баяғыда азлап-азлап болған, одан кейін ұлыма тоқтатып тастап едім, ал бірақ сол топарлар кіргеннен кейін менде шайыршылық қайтадан оянып басылады деген. Яғни Ниетұлла ағамызда да сол пікір болды, Мүкәрама ханымда да сол пікір болды. Енді қарап тұрсақ, расында да Абдықадыр ағамыздың айтқанындай, бұл Қарақалпақ айтысы топарлары, сол сөзге шешен алтын қалем дейміз бе, енді тағы аталмай алған бір-екі топарлар болса кешірім сұраймын, менің өзім жеке өзім сөзге шешелер хамде Қарақалпақ айтысы топарында болып көрдім, содан кейін сол екеуін анық еселеп отырмын. Демек олар расында да біздердегі
әсіресе жойтылып бара тұрған бір салт дәстүрімізді қайта тікелеп отырған десек қателеспеген боламыз. Себебі айтыс қазіргі уақытта көрімсіз бір Telegram каналда 1000 адамның шеңберінде өткеріліп отырған болғанымен, әсіресе осы раважлану басқышымен Алла бұйырса үлкен сахналарға, үлкен экранларға шығады деген ойда бар. Бірақ бұған қанша уақыт бар деп ойлайсыз? Сахнаға шығуға, яғни тікелей төкпеш айырлықпен айтысуға. Төкпеш айырлықпен айтысуға. Енді жақында осы Қарақалпақстанға минет сынған минет қайраткері дейміз ба, журналист ағамыз Байжанар Ұзақты кеше ғана жақында осы Қарақалпақ айтыс тобының 4 жасқа толу мүнәсебетімен әдеби кешесі болып өтті 6 март күні. Сонда Байжанар Ұзақ шығып ендігі жылы Құдай қаласа со арамыздан тікелей жанлы дауыста дәсме-дәс саз аспаплары менен айтысатын әуескерлерді күтіп қаламыз деп сені білдіріп еді. Дегенменен бізде кімі саз шертіп білсе, кімі саз шертіп білмейді. Мысалы мен өзім не саз, не нама еш білмейсіз. Инструмент дейміз ба? Аспап. Сол саз аспапларын қолданып білмеймін. Былайынша қосық айтуға енді сәл-пәл қызығушылығым бар. Мен балалықтан негізі сол актерлыққа қызығатын едім да. Бірақ сол 2017 жыл жоғарыда айтып өткенімде сол қайтыс болып қалған класымыздың қызының құлпытасына жазылатын қосық керек болып Бажам арқалы со Қарақалпақ айтыс тобына келіп қосылып, содан кейін қызығушылық ар жағына бір хобби болып кетті да. Хобби болып. Содан бері осы топардамыз. Жаңағы сіз айтып өткен сұрауға тоқталатын болсақ, бір жылда үлгереміз бе сахнаға шығуға? Сахнаға шығуға бір жылда үлгере. Қиын. Қиын нәрсе, себебі ғариба шығам, бірден ғариба шығып кетпеді да. Кердерлі мысалға ғариб ашық болу үшін кемінде 4 ай жүрдім арасында қосылып Қарақалпақ айтыс тобында. Одан кейін кердерлі ғариб ашық болу үшін 2 жыл жүрдім. 2 жылдан кейін кердері болдық. Кейін және сол бәрібір жаңа сіз айтып өткендей 1000-нан аслам әуескерлер, яғни 1000-нан аслам ағзалары болғанымен олардың ішінде тек санаулы ғана әуескерлеріміз, һәм қалемі асылған айтыскерлеріміз бар. Жақында 2021 жылдың август айында, анығырағы июнь айында Қырғызстан Республикасында сол қырғыз халық шайырасы Гүлсара Момунова атына бір көрік таңлау өткерді. Сол көрік таңлауда сол Жаңабай Әнетейіп деген жігітіміз шайыр ағамыз осыған келіп қосылып көрсең ғой деген ұсынысты бергеннен кейін барып қосылып көрдім. Ол тек мені ғана емес, осы өзіміздің жаңа айтып отырған Қарақалпақ айтыс тобымыздағы қалемі ысылған бірнеше айтыскерлерімізді, шайыраларымызды апарып қосып қойған екен сол тобарға. Сол тобарда конкурсқа қатынастық Гүлсара Момунованың жарқын естелігіне жырдасы атамасында тема қойып беріп соған қатынасқанымызда бірінші орынды алтын банкі тарауында жұмыс істеп, банк системасында жұмыс істеп, қазіргі күнде пенсияда, нәпақада Ақшолпан Аманияз атымен танылған Жұпар апа Мұхаммеддинова бірінші орынды иеледі. Одан кейін Қоңыратлы мұғалім апамыз, әжі апамыз Зүлфия Жиенмұратова жапамыз. Сол екеуі бірінші орын елі деді. Алдын журналист болып істеген әзіргі күнде Абат Крамп деген шайыр ағамыз бар. Абат аға крамып, сол жас үлкеніміз гран-при жеңімпаз болып еді. Ал екінші орынды Мойнақшы, Мойнақ районына Еркінбай Наметов деген өзі художник, бірақ сол шайыршылық, емесе айтыскерлік азымас өзінің хоббиі. Енді әркімде не қылдейді, жігітке 40 өнерім аз дейді, 50 көпілік етпейді дейді. Сондай Еркінбай ағамызда сол таңлауға қатынасып,
Еркинбай ага экөөбүз ошо 2-орунду алып бактын мястар болду дедик. Ажайып.